Атыраудың тұрақтандыру қорында 1,5 мың тонна картоп пен 1 мың тоннадан астам көкөніс сақтаулы тұр. Ауыл шаруашылығы өнімдері жергілікті шаруа қожалықтарымен алдын ала жасалған келісімшарт негізінде жиналды. Сонымен қатар биыл мұнайлы өңірдің шаруалары облыс халқын көкөніспен толықтай өздері қамтамасыз етіп отыр. Жергілікті шаруаларға көктемгі егіс науқаны кезінде облыстық бюджеттен 134 миллион теңге қаржы бөлінген болатын. Осылайша күзгі жиын терім біткен соң әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қоры салған қаржысына кепілді түрде ауыл шаруашылық өнімдерін қоймасына жинап алды. Форвардтық келісімшарттың пайдасы да осында, әрі шаруалар да өз міндетін адал атқарды. Бүгінгі тұрақтандыру қорында 2620 тонна ауыл шаруашылық өнімдері бар. Олар бәрі талапқа сәйкес сақталып отыр. Нарық базарларында баға тұрақты, осыған байланысты осы әлеуметтік маңызды тауарлар баға көтерілгеннен кейін нарықта нүктелерінен шығарылады. Сондай ақ биыл мұнайлы өңірдің диқандары тұңғыш рет көкөніс және бақша дақылдарымен тұрғындарды толықтай өз өнімдерімен қамтамасыз етті. Атап айтқанда 25 мың тонна картоп, 73 мың тонна түрлі көкөніс, 29 мың тонна бақша өнімдері жинаған. Жалпы Атырау облысында егіс көлемі биыл тұңғыш рет 7,6 мың гектарға жеткізілді. Соның ішінде картоп алқабы әзірге 2 мың гектар болса, келер жылы ол тағы 1 мың гектарға арттырылмақ. Көкөніске келетін болсақ, біз өзімізді 150%-ға қамтамасыз етіп отырмыз. Біздің қазіргі облыстың алға қойып атқан бір міндеті бұл картоп өнімімен өзімізді өзіміз қамтамасыз ету. Айталық, бізге қажеттілігі облыс халқына 54 мың тонна болатын болса, қазіргі таңда 25 мың тонна бағаны өндіріп отырмыз. Енді болашақта біз осы картоп мынау дақылының көлемін ұлғайтып, сол арқылы бағанағы тиісті межеленген өнімді алу. Келесі аптадан бастап облыстың тұрақтандыру қорындағы ауыл шаруашылығы өнімдері саудаға шығарыла бастайды. Бұл азық-түлік бағасының күрт өсіп кетпеуіне ауыздық болмақ. Мәселен, картоптың бір келісі 75 теңге, пияз 66, сәбіз 75, ал 40 қабат 70 теңгеден саудаланады. Сонымен қатар, тұрақтандыру қорының қоймасында 1 миллион дана жұмыртқа да бар. Жұмыртқаның сақтау мерзімі аз болғандықтан қазірден бастап 19 теңгеден сатылып жатыр. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау, Хабар 24.